Талдықорғандағы петроглифтерді цемент жасау үшін талқандап жүргендер кімдер? Тарихы тереңде жатқан тастарды сақтаудың орнына техникамен барып қирататын тек біз ғана ма? Қола және темір дәуірінен бері келе жатқан петроглифтерді қиратып жатқан қандай компания? Артында кім тұр? Осы мәселені қарастырып көрсек. Google өріс платформасындағы мына суреттерге қарап петроглифтердің қаншалықты бүлінгенін байқауға болады. Сол жағымызда 2018 жылдың 9 тамызда түсірілген сурет. Ал оң жағымызда 2024 жылдың 20 сәуіріндегі жағдай бойынша біраз өзгерген. Google өрістің суреттеріне сай, фотодағы алғашқы жұмыстардың ізі 2018 жылдың 18 тамызында басталғанын байқауға болады. Қызылтас аймағындағы цемент өндіру үшін шикізат іздеп, жару жұмыстарын жүргізген компания Темірбетон жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Компра KZ деректеріне сенсек, компания 1999 жылы құрылған. Ал 2015 жылдан бері мемлекетке 6 миллиард теңге салық төлеген. Қызылтас аймағындағы жұмыс жүргізуді басталғалы бері төлейтін салықтар тіптен өскен. Мысал, былтырғы жылдың өзінде 1,2 миллиард теңге төлепті. Салығы бұндай болса, тауып атқан пайдасы қандай? Жалпы Темірбетон компаниясы мемлекеттен қомақты қаржы алып отқан компанияның бірі. Компра KZ ақпаратына сәйкес, мемлекеттік сатып алуға 169 рет қатысып, 85-ін жеңіп алған. Компанияның миллиондаған теңгеге келісім шарттары бар. Оның бірі аяқталса, бірі әлі істеліп жатыр. Мысалы, 2022 жылы Алматы облысы құрылыс басқармасы мемлекеттік мекемесінен 1 миллиард теңгеге келісім шартқа отырған. Негізі байқасаңыз, көп заказдарын осы Алматы облысының құрылыс басқармасынан алып отыр. Компанияның лицензиялары да аз емес. Компра KZ ақпаратындағы дерек бойынша көтергіш конструкциялардан бастап медициналық іс-шаралар өткізуге дейін 168 лицензиясы бар. Цемент шығаратын компанияға медициналық лицензия не үшін керек? Ал Темірбетон компаниясының артында кім тұр деген сұрақ туындайтын шығар. Компра KZ ақпаратының дерегіне сәйкес, Темірбетон иесі ретінде Азат Ерғалиев көрсетілген. Желіде ол туралы ақпарат аз. Жасы 33-те. Бірақ компанияның негізгі құрылтайшы ретінде ASA PMK 519 компаниясы көрсетіледі. Forbes KZ бұл компанияны 2021 жылы ең ірі 50 компанияның қатарына қосқан. Бұл компанияның қарамағында 9 компания, соның ішінде Темірбетон да бар. Бірінші басшысы ретінде Александр Сычев аты аталған. 6 құрылтайшысы бар. Оның ішінде Елена Сычева, Евгений мен Вадим Немытовтар, Валентина Комарова және тағы басқалар кіреді. Ал компания 2015 жылдан бері жалпы мемлекетке 20 миллиард теңге салық төлеген. Сонымен байқағанымыздай, Қызылтас аймағында жұмыс жүргізіп, еліміздің тарихи мұрасы шоғырланған аймақта өндірістік мақсатта пайдаланғысы келген компаниялар да, олардың құрылтайшылар да нарықта бұрыннан бері келе жатқан адамдар. Олар жыл сайын мемлекеттік сатып алуға қатысып, бюджеттен бәленбай миллиард теңге алып отыр. Сөйте тұра көне ескерткіштерді шикізатқа айналдыруға тырысады. Ал Жетісу облысты тарихи мәдени мұраны қорғау жөніндегі орталығының бөлім басшысы Жандос Адамжановтың айтуынша, осы уақытқа дейін 26 петроглиф жойылып кеткен. Өте өкінішті. Тарихымызға осылай салғырт қарасақ, болашағымыз не болмақ? Сіз қалай ойлайсыз? Пікіріңізді комментке жаза кетіңіз, видеомен бөлісіп, каналға тіркеліңіз. Шындыққа сіздің де таласыңыз бар.